Бүгін әлем назары Германияның Гамбург қаласына ауып отыр. Мұнда үлкен 20-лық елдерінің саммиті ашылды. Алқалы жиын ғаламдық геосаяси алаңда маңызды өзгерістер болып жатқан тұста өтуімен ерекше. Саммит аясында Америка Құрама Штаттары мен Ресейдің қазіргі президенттері алғаш рет кездесті. Басылымдар мұны тарихи сәт деп жазып жатыр. Екі күндік жиында климаттық келісім, қаржылық тұрақтылық, сауда және қауіпсіздік сияқты жаһанға ортақ түйткілді көптеген мәселелер талқыға салынады. Гамбургте тозаққа қош келдің атты наразылық акциясының өтіп жатқанына бірнеше күн болды. Германияның екінші ірі қаласына әлемнің түрлерінен ғаламдануға капиталистерге қарсы шерушілер жиналған. Манифестанттар үлкен 20-лық елдерінің дүниежүзі бейбітшілігіне қауіп төндіріп тұрған өткір мәселелерді шеше алмауына наразы. Полиция өздеріне құлақ аспаған шерушілерді тарату үшін су шашты, ал демонстранттар тәртіп сақшыларына отты шөлмектер мен тас лақтырған. 76 полиция қызметкері жараланды. Шерушілердің саны сенбіге дейін 100 мыңға жетуі мүмкін. Әлемдегі соғыс, босқындар дағдарыс тәрізді мәселелерге себепкер адамдар үлкен 20-лық құрамында әңгіме дүкен құрып отыр. Біз осыған қарсымыз, болашағымыз үшін шерулетіп жатырмыз. Бұл жолғы саммит аясында Дональд Трамп пен Владимир Путин алғаш рет бетпе-бет кездесіп жатыр. Олар солтүстік Кореяның зымыран ұшыруы, Сирияда химиялық қарудың қолданылу жайын талқылайды. Сонымен бірге Түркиямен арасына сұзат түскен Еуропадағы елдерінің өкілдері де бір үстел басында жүздесті. Ұйым Анкараны демократиялық құқықтар мен бостандықтарды бұзды деп сынайды. Ал Германия, Франция лидерлері климаттық келісімнен бас тартқан ақшты экологиялық проблемаларды реттеуге үлгі болуға шақырмақ. Күн тәртібінде экономика, сауда, климаттың өзгеру тәрізді мәселелер тұр. Кезек күттірмейтін ірі жаһандық проблемалардың бар екені белгілі, бір-бірімізге құлақ асып, ымыраға келуге дайын болғанда ғана шешім табылады. Әлемнің ең ірі 20 экономикасының лидерлері осымен 12-ші мәрте бас қосып отыр. Бұл елдердің үлесіне әлемдік жалпы ішкі өнімнің 80% тиесілі. Ертеңге дейін жалғасатын саммит аясында бірқатар 2 және 3 жақты ресми және бейресми келіссөз өтеді. Дегенмен саяси сарапшылар әзірге бұл кездесудің нәтижелі болатынына күмәнмен қарайды. Арай Төлегенқызы, Қазақстан ұлттық телеарнасы.